Рубль бағамы әлсіреп, санкция қыспағында отырған Ресейден Ақтөбедегі базарлар мен дүкендерге арзан тауар ағыла бастады. Қалада Ресей тауарлары жергілікті өніммен салыстырғанда арзан да. Мысалы, Ресейде өндірілген 5 литрлік сұйық майдың бағасы 2100-2300 теңге аралығында. Көлемі тап осындай танымал қазақстандық өнім 1500 теңгеге қымбат. Я человек простой, я не смотрю на качество, я смотрю, чтобы было подешевле, так как сейчас все дорого. Я даже не знаю, российское это, казахстанское наше производство, ну мы берем, что подешевле. Потому что с такими ценами, с заработной платой, только надо смотреть на цены, не на качество продукции. Арине, отандық өнімді қолдаймын мен. Мен не болса да өзіміздің елімізде шыққан, өзіміздің жерде өсіп өнген, тамақтармен тамақтанам. Ағзама жақсы болсын деп тек қана отандық өнімдерді жеймін. Басқа елден келгендерді онша қолдамаймын. Ресей мен шекаралас Ақтөбе облысы көрші елде өндірілген азық-түлік пен түрлі тауарды бұрында көп тұтынатын. Былтырдан бері Ақтөбеде ресейлік тауарды көтерме бағамен сататын дүкендердің де күрт көбейгені байқалады. Fix Price дүкендер желісінің Ақтөбе қаласында 10 дүкені бар. Одан бөлек Светофор, Риол желісінің сауда нүктелері де көбейген. Ресейлік арзан өнім қарапайым тұтынушының қолайына келіп тұр. Бірақ бұл жағдай жергілікті тауар өндірушілерді алаңдатады. Бүгінгі жағдай болып отқан Ресей Федерациясынан сүт өнімдері әкелуі экономикалық соғысқа жатқызуға болады. Өйткені Ресей Федерациясының сүт өндірушілері бүгін бізде демпинг жасап жатыр. Бұл неге алып келуі мүмкін? Біздің жаңағы енді қорқатынымыз мынау енді жергілікті тауар өндірушілердің жаңағы бағасын сындырып, олардың жаңағы экономикалық жағдайын жоққа шығарып, банкротствоға алып келуі. Ақтөбе облысы ауыл шаруашылық басқармасының дерегінше, биыл 5 айда Ресейден 705 мың тонна азық-түлік келген. Бұл былтырмен салыстырғанда 11%-ға көп. Әкімдік жергілікті кәсіпкерлерді қолдап, қажет субсидияны беріп отырмыз дейді. Жалпы облысқа импорттың 90%-ы Ресейден келеді. Ресей Украинаға соғыс ашып басып кіргелі 1,5 жылға жуықтады. Батыс елдері Кремльге қарсы бірнеше мәрте санкция салды. Қазақстанның Ресеймен сауда қатынасы өзгерген жоқ. Былтыр екі елдің жалпы сауда айналымы 2021 жылдан 2 миллиардқа өсіп, 26 миллиард доллардан асқан. Биыл халықаралық зерттеушілер және азаттық журналистері Ресейдің батыс санкциясын қалай айналып өтіп жатқаны туралы бірнеше материал жариялады. Журналистік зерттеулер соғысқа да қолдануға болатын тауарлардың Қазақстанда тіркелген компаниялар арқылы Ресейге кетіп жатқанын әшкерледі. Кейін Астана екі мақсаттағы тауарлардың реэкспортын бақылау алғанын мәлімдеді. Манас Қайыртайұлы, Жаңагүл Жүрсін, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.